Бәріне сәлем, бұл Мейірбек арнасы. Бүгінгі видеомызда, достар, өте кереметтей Planet Craft, яғни самолеттар, вертолеттар модына обзор жасайтын боламыз. Бұл модты қосатын болсаң, вертолет болады, самолет болады, реактивный самолет болады. В общем, сондай самолеттар туралы видео болмақшы. Видео басталмай жатып, лайктарыңды басыңдар, арнаға жазылыңдар, әлі де жазылмаған болсаңыздар. Ал мен видеомды бастаймын. Бұл модты қосып алғаннан соң, достар, өте кереметтей, кереметтей деп айтпай ақ қояйыншы осы. Онсыз да топ мод қой бұл деген. Жұмыртқа жағына кіресіңдер осындай, и мына жақтан самолеттарды таба аласыңдар. Бәрін алыңдар, бәрін. И өздерің бүйтіп көресіңдер. В общем, бізде мына жерде 9 инвентарь болса, бізде, демек, екеуін азайтсақ, ой, тупой калькуляторға салмайтын нәрсе ғой мынау. В общем, бұл жерде 7 самолет бар демек, иә. Мынау кішкентай аэроплан, яғни осындай кішкентай самолет. И бізде мынау реактивный, өте тез ұшатын самолет. Бізде мынау деген кішкентай, енді кішкентай ғой бәрі. Жоқ, үлкені бар. Мынау кішкентайлары да. Мынау адам таситын кішкентай самолет. И мынау тоже жаңағы басындағы аэроплан сияқты, бірақ басқасашы. Мынау вертолет, міне, өте керемет. Маған вертолет ұнайды, осы да бар ғой. Мынау деген анаудан да жылдам ұшатын реактивный самолет. Жаңағылар қайда кетті? Артында екен ғой, жарайды. Мынау деген енді адам таситын өте үлкен самолет. Осындай, міне, керемет. Air France, яғни Франция жасаған ба деймін мынау модты, иә, франциялықтар жасаған сияқты. Вот осындай, міне, самолеттар. Короче, бұны ұшыру үшін отырасыңдар и аспанға қарайсыңдар, ұшады. И алдыға қарап жүре бересіңдер. Вот. Короче, өйстіп ұшыра берсеңдер болады. И одан кейінгі мынандай самолеттар. Бұларға да дәл сол сияқты отырасыңдар, аспанға қарайсыңдар, ұшады. Мынау өте тез ұшып жатыр жаңағыдан қарағанда, иә. Иә, сондай, короче. Енді бізде мынау деген аэроплан. Бұған тоже отырасыңдар, аспанға қарайсыңдар, ұшасыңдар. Короче, бәріне аспанға қарап ұша берсеңдер болады осылай. Иә. Мынандай айналады, вертолетта да тоже айналады, осындай өте кереметтей заттар бар. Ал, достар, сендермен болған мен, Мейірбек. Тұра тұршы, тұра тұршы. Достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Сендерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, міндетті түрде лайктарын басыңдар, арнаға жазылыңдар, әлі де жазылмаған болсаңыздар. И мен видеомды аяқтаймын. Сендермен болған мен, Мейірбек. Келесі кездескенше сау болыңыздар.